Сәлем, достар, менің YouTube каналыма, видеома қош келдіңіздер. Иә, достар, мен онша видео шығармай кеттім, түсірмей кеттім, жоғалып кеттім дегендер, сен видео түсірмей кеттің, жоғалып кеттің дегендерге, достар, мен қайтадан оралдым. Мен қазір сіздерге жаңа серия түсіремін. Бүгін менде бақытты отбасы болады, ал біз бастайық. Так, ой, істеп болдым. Так, Анар, барып, шай қойсай. Жарайды. Барайын. Бар. Мен барып қыздарыма барып келейін. Жарайды, бара бер. Так, қой, қыздарым қайда? Қыздарым. Ау, әкешім. Ау, әкешім. Так, не істеп отырсыңдар? А, мен ойнап отырмын. Ал мен сап блокнотыма бір нәрсе жазып отырмын, сурет салып отырмын. Кәні, суретті көрсетші. А, ой, міне менің суретім. Әкесі, мынау менің суретім, өте күшті, иә? Иә, өте күшті екен. Так, қазір маман шай қояды, сол кезде шақырамын, жүре ме? Жарайды. Так. Сендердің қастарына отырайын ба? Жарайды, келіңіз. Жоқ, өстіп тұрамын. Жарайды. Жоқ, отырыңызшы. Жарайды. Кел. Так, қой, шай қояйын. Так, мына тәлекелерді мынақа қояйын. Так, мына тәлекені, өзімнің тәлекем. Сосын Ержігіттің тәлекесі, қызымның екі согы. Жақсы көретін осы сокты, апельсиний сокты жаман қатты жақсы көреді ше. Так, оны екеумізге мынау су. Ой. Мына Туз су құйып кеттім ғой. Так, газды жағайын. Мынау пешті жабу керек еді. Так, қой. Так, болдым. Енді так, не қуырсам болады? Жұмыртқа жей ме или басқа жей ме? Так, қыздардың агушасын берейін. Жақсы көреді осы екі агушаны. Так, өзімізге, өзіме салат, өйткені мен денемді ұстап жүрмін. Диета ұстап жүрмін. Так, ой, аз сүт алмаппын ғой. Так, о, міне сүт, осыны қойып қояйын. Сүтпен шай ішеміз ғой енді. Так, қой, мына жаққа қояйық. Так, так, қой, мынау шайым қайнап қапты ғой. Бұны шайымды құйып алайын бәріне. Так, болды, енді үстіне сүт құяйын. Так, болды, енді шақырайын. Так, келіңдер шайға. Ой, барайыншы. Так, жүріңдер, шай қайнады. Жарайды. Так, қыздарым, бүгін бәріміз тауға барамыз. Ура, ес. Так, қыздарым, келіңдер, мына жаққа отырыңдар. Жарайды. Ой, мен сүйікті тағамын жасапсың ғой. Иә. Так, қыздарым, ақушаларыңды жеп алыңдар. Жандарым менің. Жарайды. Так, қыздарым, суреттеріңді ана үстке қоя салыңдар, жарай ма? Анашым, ұстап отырсам бола ма? А, қоя салайықшы. Жарайды. Кедергі етеді бізге. Так, ішіп жеп алыңдар. Сыртынан қарасам дәмді сияқты ғой. Иә, жеп көрсей. Дәмдісін-ай. Өте керемет. Рахмет. Так, қыздарым, сендер жеп алыңдар, жарай ма? Жарайды, агушамда мен сүйікті согым. Менің де. Так, агушамды ішіп, согымды ішіп алайын. Мен де. Так, қой, мынау шайымызды ішіп алайық. Анашым, сіздер бара беріңіздер, біз өзіміз жинаймыз. Жоқ, өзім жинаймын. Ендеше бірге жинайық. Әкешім, сіз бара беріңіз. Жарайды. Мен заттарымды дайындайын, жарай ма? Жарайды, дайындай беріңіз. Барайын. Так, қыздарым, бірінші нені аламыз айтыңдар? Бірінші тәлекені. Иә, тәлекені аламыз. Ой, молодец, менің қыздарым ақылды. Байқаңдар, бір-біреуден ұстаңдар, жарай ма? Жарайды. Келіңіз. Так, мен мына 2 кружканы ұстайын. Так, мына жаққа қоя беріңдер. Кейін жуамыз. Жоқ, өзім қазір жуптайын. Жоқ, өзім жуам. Жарайды. Жарайды. Так, о, бір тәлеке. О, маған да. Кел қояйық. Екеуміз заттымызды жинайық, жарай ма? Қыздар, заттарыңды жинай беріңдер. Иә, иә, біз бара жатырық жинауға. Так, кеттім. Так, жинап болдық мен. Қазір киімді киіп алайыншы. Иә, мен де киіп алайын. Ояқ суық шығар. Иә, иә. Мен апашы мынандай алдым, жамылатын. Так, қыздарымызға жете ма? Қазір жолдан ала саламыз. Жарайды. Қой, мен қыздарым, заттарын жинады ма, көріп келейін. Так, мен сумканы әкелдім. Еще бізге мынандай телефон керек, иә. Иә. Ой, оны тастай салайықшы. Ну, жарайды. Так, біз қазір қайсыны аламыз? Біздің ойыншықтарымыз. Біз ояқта ойнаймыз, иә. Иә, иә, ояқта ойнаймыз біз. Сондықтан қазір біз мынау қалың киімімізді киіп алайық, ояқ салқын шығар. Жарайды, еще мынау. Бұны мынаған салып алайықшы. Жарайды. Ой, сыймайды екен. Әкешім, бұны алма деді. Жарайды, мен мына жаққа қоя салайын. Қоя сал. Так, біз мына согымызды ішіп барамыз, иә? Так, болды ау деймін. Иә, болды. Онан да тез-тез киініп алайық, қазір анамыз келсе, сосын анамыз ренжіп қалады. О, ренжімейтін шығар. Ой, короче, білмеймін. Ұрсады. Сосын анамыз бірақ ұрыспайды онша. Кеттік, анамызға барайық. Иә. Анашым, біз жинап болдық. Ой, қыздарым, киіп алдыңдар ма қалың киімдеріңді? Иә, иә, киіп алдық. Енді сіздерді күтіп тұрмыз. Так, әкешім, ана ауыр емес па? Жоқ, ауыр емес. Сумкаға салайық та. Жарайды. Так, қайсы сумкаға салайық? Біздің сумкаға сала беріңіздер. Жарайды. Қызым, мынау сыймайды ғой, енді не істейміз? Қой, мынаны алып кете берейінші. Жарайды. Енді мына сумканы екеуміз ұстаймыз. Так, қыздарым, сендер шыға беріңдер. Жарайды. Кел, мына жаққа отырайық. Так, қой, мен қалың киімді киіп алайын. Так, мен боянып алайын. Жарайды, бояна берші. Так, мен қазір сенің қалың киіміңді дайындап қояйын ба? Білмеймін, мен қалың киімім бар ма еді? Ой, сенің қалың киім жоқ екен ғой, сондықтан өзім киімді бере берейін мынау. Жарайды, мейлі ғой. Так, қой мынау. Тез-тез боянайын. Әпсе қыздарымыз күтіп қалар. Так, болдым. Мынау. Енді мен көзіме жақпай қояйын, мынау духиімді сеуіп алайын. Және ернімді боя салайын. Так, болды, кеттік. Мынауымды киіп алайын. Так, жүр, кеттік. Так, анашым, папаның киім киіп алғансыз ба? Иә, не болды? Күшті жасат екен, иә, күшті жасат екен. Так, қой, қыздарым, жүріңдер. Әпсе қазір түн болып кетеді. Қашан қайтамыз? Кешкі жақын қайтамыз. Жарайды, жүріңдер. Кел, қызым, жүріңдер. Достар, осымен менің бақытты отбасы аяқталды. Сіздермен болған мен, Арайлым. Ал қош болыңыздар, достар. Бұның жалғасы бар, көріңіздер.